Петропавлдағы жылу электр орталығы 56%-ке тозған. Соңғы бір айда мұндағы қондырғылар үшінші рет істен шықты. Энергетиктер жылу қысымын азайтуға мәжбүр болған. Қазір кей үйлерде ауа температурасы нормадан төмен. Самат Қайырденұлы әңгімелейді. Температура у нас сейчас. Қазір кей пәтерлерде температура 17-18 градус шамасында. Салдарынан халық үйде электр жылытқыштарын пайдалануға мәжбүр. Монополист нам выставляет счета как за полное отопление. Неге қарапайым халық зардап шегуі керек? Олар коммуналдық қызмет үшін қаржыны уақытылы әрі тиісті деңгейде төлеп отыр. Баспанамыз салқын, қазір міне киініп жүрміз. Кейде бөлмені жылыту үшін газ плитасын жағамыз. Бүгінде Солнечный, Барки және Жұмысшы кент аудандары жылуға жармай отыр. Дегенмен балабақшалар мен мектептер штаттық режимде жұмыс істеп жатыр. Сокращение уроков нет. Сабақтар қысқартылған жоқ, орташа температура 20-22 градус. Күн сайын біз білім бөлімімен монополист компанияға хабарлап отырамыз. Әрине, 1-2 градусқа айырмашылық бар, дегенмен жағдай қалыпты. Петропавл жылу электр орталығындағы қазандықтар соңғы бір айда үшінші мәрте істен шықты. Тіпті 90-да болған апат кезінде бір адам қайтыс болған еді. Қазір мұнда күндіз-түні жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Режим бойынша 8 қазандық істеп тұрған. Бір уақытта 3 қазандық бірінен кейін бірі 1-2 сағат 3 сағаттан кейін тоқтай бастады. Тозған, просто тозған. 56% процент износа дейміз ғой, вот солай. Турбинный зал и котельный зал. Жалпы орталықта 12 қазандық бар. Мамандардың айтуы бойынша халықты тиісті деңгейде жылумен қамту үшін оның 8-і жұмыс істеп тұруы қажет. Айта кету керек, мұнда қазір маман тапшылығы да бар. Мәселен, бүгінгі күні 124 адам жетіспейді. Жалпы биыл мұнда 17 миллиард теңгеге қайта жаңғырту жұмыстары жүргізілмек. Энергетиктер алдағы 1-2 күнде жағдай толығымен реттеледі деп сендіріп отыр. Ал есептегіш құралы жоқ абоненттер үшін коммуналдық төлем қайтадан есептелетін болады. Самат Қайырденұлы, Руслан Әлиев, Петропавл, қорытынды жаңалықтар.